жогорку кеңештин депутаттарынын алдына өкмөт башчы акылбек жапаров чыгып сөз сүйлөп өлкө экономикасында акыркы эки үч жылдан бері жүріп жатқан өнүгүүлөр өзгөрүүлөр тууралуу баяндама жасады акылбек жапаров президент садыр жапаровдун башкаруусу алдында өлкөдө коррупцияға каршы күрөш күч алып кумтөр алтын кени мамлекетке кайтарылганын айтып өтті. ошондой эле ар бир тармакта аткарылган иштер тууралуу толук маалыматтар берилди чындыгында 30 жылда өлкөнү басып кеткен саясий коррупция демонтаждалды анын эң башқы дәлелі кумтөр ал елге қайтарылды. ошону менен бирге беш арбитраждық, алты ар түрдүү эл соттық соттук процесстерди Мұндан шықары, Мегакомдун 300 миллион болған бізге қырғыз өкметінің бар барлы, аны жеңіп шықтық. Битайлдың мұрын қоғыж ойындары 75 миллионғы, Маназбанк 18 миллион долларға, Таш Көмірдің ферес 60 миллион долларға. Завод бойынша бүт барым бізге қырғыз артып қырғыз ичинде. Ошаларды қорғауған кішілер барылы, ұшылар іштердің барын бүтірдік, 100% бұлардың бары біздің қарамағы бұзға өтті. Жақырчылықты жойы мақсатында 2024 жылы 20 мін үйбілігі 100 мін сомдон берілет. Бұл үшін бюджеттен 2 миллиард сом қаралды. Министерлер кабинетінің тұрағасы социалдық тармақта жүргізіліп жатқан реформаларға, аның ішінде саламатықты сақты тармағында атқарылып жатқан іштерге тұқтолды. Аның білдірісіне ғарғанда 2022 жылы саламатықты сақты тармағы үтін 207 атайы жабду сату алынған 335 автоуна 218 тезердам 118 санитарды он алынған санитардык унаа алынган медициналық миң құрлыш жылы отуз медициналык объектте курулуш иштери жүрдү облустук ооруканалар жаңырды перинатардык борборлорго 152 миллион сом жумшалды социалдык саясатта билим берүүдө реалдуу реформаларга барабыз эң көп қаражат билим берүүгө жумшалып жатат бала бакчалар боюнча өлкөдө мектепке чейинки билим берүүдө саясат түп тамыры менен өзгөрдү лицензия алудан қырғыз өкметі баштартты. Өкметтік акселераторлар мен үй тивіндегі балабақшалар бақшалар ачу генгері жайылды. Жақынқа 2 жылда 560 қысқа мөн балабақша бала ашылады. Аға 40 мінден ашық бала барады. 5 мінден ашық тарби ашы тұруқты жұмышқа е болады. Бір сіменді оқыған мектептерді мектепке чейінкі топтор ашылады. Аға бізнесе бойынша 73 бүтін бала қамтылат. жаңы бала бакчалар салынат бала бақша баланын фундаментке негізі болушу керек жалпы мектептер боюнча Біз жалпысынан ұшу екі жылдын ичинде 214 мектепті жаңылап 2023 жылы бажы қызметі бажы төлемдері бойынша планды орындалышын 117,4 млрд сомға қамтыс қылған. Бұл бекітілген көрсеткіш 22,7 млрд сомға көп. 2024 жылға салық қызметі 230 млрд сом өлшемінде план белгілейді. Бұл 2023 жылға қаралған пландан 49 млрд сомға көп. Ошондой эле өлкөдөгү санориптештирилүү тармагында жүргүзүлүп жаткан иштерге дагы токтолду. Өз Жапаров мамлекеттин турук өнүгүүсүнүн ири багыты мамлекеттик башкаруудагы санариптештирүү экендигин айтты фискалдык саясат санариптештирүү жағынан алдыға реалдуу жылды Салық кызматы жаатында электрондық счет фактура контролдук кассовый аппараттар электрондук товаро транспортный накладнойлор жана башка көмүскө экономиканың көлөмүн олуттуу кыскарышына жана өлкөнүн бюджетине түшүрүүлөрдүн бир топ өсүшүнө таасирин тийгизүүчү инструменттердин натыйжасын көрө баштадык чындыгында өлкө аймагында соңку жылдарда эл оозуна алынган көрүнүктүү калк пайдасы үчүн жасалып жаткан жумуштар арбыды муну жогорку кеңештин депутаттары дагы баса белгилешти отчеттук жыйындын жүрүшү суроо жооптор менен улантылып кийинки жылдын планы дагы каралды мнара жапарова абурхан бекматов жаңылыктар үчүн